Алматыда күн күрт суытты. Қазгидрометтің хабарлауынша алдағы 4 күн ауа температурасы минус 25 градусқа дейін төмендейді. Бұл шаһар үшін қауіпті метеорологиялық жағдай болып отыр. Әрі мегаполисте қалың қар жауып, халықты біраз әбігерге салды. Қолайсыз ауа райының салдарымен қалай күресіп жатыр? Тілші тарқатсын. Пандемия кезін есептемегенде алматылық оқушылар мен колледж студенттері алғаш рет күннің күрт суытуына байланысты қашықтан оқуға көшті. Ауа температурасының 25 градусқа дейін төмендеуі өзге өңірлер үшін қалыпты жағдай болса, алматылықтар үшін күтпеген жайт. Мынандайды негіз кимейтіміз. Алматыда шапкасыз жүретіміз қыста негіз. Үйреншікті емес әрине. Басқа қалада, Қарағанды, Астанада жүрген сияқты болып жүрміз. Бүгін онлайн суыққа суық қой. Енді сырттан не істеп жүрсіздер? Суық болса? Біз сотка алуға келеміз ғой. Менде каникул. Өте суық, влажность қой өткен Алматыда. Машинам от алмай қалды ғой. Аккумулятор отырып қап. Көптен бері бұндай болған жоқ еді. Қыста осындай суық болғанда жақсы. Қазгидрометтің мәліметінше өңірде бірнеше күн аяз сақталып, соның салдарынан көктайғақ болады деп күтіліп отыр. Осыған байланысты қалалық төтенше жағдайлар департаменті тұрғындарға ескерту жасады. Көшеге ұзақ серуендемеңіз. Қажетсіз қаладан тыс жерлерге бармаңыз. Көшеге шыққанда жылы киініп жүріңіз. Сонымен қатар департамент тиісті мемлекеттік органдар мен ұйымдарға тұрғындардың тіршілік қамтамасыз ету объектілеріне бақылауды күшейтуді ұсынды. Алматылықтарды толассыз жауған қар да әбігерге салып жатыр. Қолайсыз ауа райының салдарынан бір тәулікте 160-қа жуық жол апаты тіркеліп, 25 жолаушы жарақат алған. Жылда қар немесе жаңбырдың күрт түсуіне байланысты жолдағы ахуал қиындай түседі, күрделене түседі. Сондықтан барлық жол көлігі процесіне қатысушыларға айтатынымыз сақтық шараларын таныту керек. Қалыңдығы 20 сантиметрге дейін жететін қарды екі күннен бері тазалау жұмыстары жүргізіліп жатқанымен оны бірден аршу оңайға соқпай тұр. Екі тәулікте 14600 текше метр қар шығарылды. Бүгінде осы мақсатта 500-ден астам арнайы техника мен 1300-дей қызметкер жұмылдырылып, шаһар қалпына келтіріліп жатыр. Метеорологтардың хабарлауынша мұндай күн райы алдағы 4 күн бойы сақталады, ал көктемі көп күттірмейтін, қысы 6 айға созылмайтын аймақ халқы үшін бұл шынымен саршынақ аяз болып тұр. Дегенмен былтырғымен салыстырғанда бұл қыс қытымыр емес. Фариза Мұсақызы, Ержан Жаңбырбай, Ұлттық арна, Алматы.